Қазағым-ай, көк аспандай кеңдігі, болашағың қалай болар ендігі. Алдымызда сайлау келет ағайын, алдын ала кім жеңер белгілі. Байлық десе арылатын есінен, кей көкені түсінбеймін осымен. Үміткерлер амал жоқ жеңістен, үміт үзген секілді ғой шетінен. Шарқы менен шамасына қарамай, өз-өздерін биіктікке бағалай. Толпарларың аласталып шетінен, тайқарларың үлгі болған заманай. Аламанға күштіп қосып есекті, шын жүйрікті тұсау салып тежепті. Бұл сайлауға түскендердің көбісі, қуырша қойылымның кезекті. Жақсыларды жібергендей жерлеуге, жамандарың билік ұстап төрлеуде. Шындық айтқан адамдарды шынжырлап, өтірікті соғатындар өрлеуде. Түбі бәрбір сайланадау Тоқаев, дым білместей жүрген менен қақайып, Тоқаевтан 90 есе артығау, жерім үшін шыққан Макс Боқаев. Қасым Жомарт қазақшасы ақсап тұр, орыс тілін өз тіліндей қақсап тұр, қазақшаны өте жақсы білет деп, комиссияның төрағасы алдап тұр. Халық сенген азаматтар атпалдай, ұлтын алдап арнамысын сатқандай, Тоқаевты қазақшаға судай деп, таздың басын тақиямен жапқандай. Бұл дүние құлпырғанмен жаңарып, біздің қазақ отырар-ау бозарып, Тоқаевта қосантта кім болсын, қай-қайсы да әкелмейді жаңалық. Болған кезде байтал түгіл басқайығы, кім келсе де бір жаңалық ашпайды, еш жаңалық әкелмейді дегенім, себебі олар елбасынан аспайды. Қорқытпайды қара халық көз жасы, олардың тек елді тонау олжасы. Бұл дүниеде ештеңе жоқ мәңгілік, ал қазақта бар мәңгілік елбасы. Өзге билік халқын бұлай қанамас, елім деген ерін торға қамамас. Жерді сатып жыртығыңды жамамай, жапырақ байлап жүрген жақсы жалаңаш. Талғат Аян, Макс Боқай ағалар, жерім үшін айқас қылған даралар. Қазір олар қылмыскерлер дегенмен, болашақта қаһармандар саналар. Жанайқайды білдірсек деп соққалдық, құқымызды қорғаймыз деп сотталдық. Жаңаөзенде адам атып жатса да, аң атқандай селт етпейтін боп қалдық. Жемқорларың басшы болып мінбеде, шын адалдар қалып жатыр іргеде. Ел байлығын тонағандар шетелде, ал тауықты ұрлағандар түрмеде. Бәрі қымбат, іше тұғын шай қымбат, айта берсе міне тұғын тай қымбат. Бидайымыз көп болса да нан қымбат, мұнайымыз көп болса да май қымбат. Аңқау халық арамзаға алданбақ, кедей байғыз байға құл боп жалданбақ. Барлық нәрсе қымбаттаумен бұл күнде, армен намыс бара жатыр арзандап. Елдің жайын еш уақытта ойланбай, министрлер елді тонап тойғандай. Жемқорлармен күресіп жүр жемқорлар, қасқырларға қой бақтырып қойғандай. Жұмыссыздық әр есікті қаққылап, кедейлер жүр көздің жасы атқылап. Жұмыссыз боп жүргендерден бұл күні, жұмыртқасын тапқан тауық жақсырақ. Шындық айтсаң, қаушасың табытпен, біздер осы барамыз қай бағытпен. Атазаңды өзгертсе де мың рет, біздің билік санаспайды халықпен. Астананы Нұрсұлтан деп бір демде, біздің билік өз халқына күлген бе. Павлодар мен Петропавл қаласын, қазақшаға ауыстыра алмай жүргенде. Дәл осындай бассыздықты іргелес, көрсе дағы тіс жармайды мүлдемеш. Қазақ халқы қойдан жуас дегенге, біз жасанды мылқау болдық үндемес. Басы безіп жатса дағы басыңнан, қой мінезі қазағым-ай тосылған. Ең болмаса лақ құрлы болмадық, қасқыр тартса қасарысып бақырған. Қытайдағы қазақтарға жанашып, серік біләш жүруші еді қарасып. Қандастарды қорғап жүрген арланды, итше талап тастадығы қаматып. Дегендейін шыдамның да шегі бар, шындықтың да ашылатын беті бар. Абайды да саба бұрған қазаққа секеңдерді қамап тастау не тұрар. Қадірінде білмей ердің қолдағы, батыраштар балта шапты жолдағы. Қандасыңды қорғап жүрген қазақтан, бұл билікке Қытай жақын болғаны. Тура түзу жүргендерді туралап, билік қысым көрсетуде бұмалап. Ақтап шыққан Айгүл атты қызыңды, судияны да жұмысынан қудалап. Өз жұмысын адал істер өжет қой, ақ ниетті азаматтар бөлек қой. Тура биді туған жоқ деп білетін Кенжалиев секілділер керек қой. Шындықтың да бет пердесі шешілді, шын жүріктің жолдары да кесілді. Бұл заманның қос батыры қос Мұхтар, қыран құстың қос қанаты секілді. Еліміздің реттеген нарығын, ақиқаттың айтар болсақ анығын, бір Мұхтарың Аблязов әйгілі қазағының жолға қойған жарығын. Ұрпағымыз жалғандықпен уланды, ел жылаудан көздің жасы суланды. Бір Мұхтарың жәкшіп қой түрмеде, бар жазығы көтергені уранды. Дәл қазіргі патшалар мен хандар да елдің мұңын түсінетін жан бар ма? Тәуелсіздік алған менен ағайын, тәуелдіміз елге қарсы заңдарға. Жер байлыққа толған менен аш қалдық, мұның өзі елге қылған қастандық. Басымызда бостандық бар болғанмен, сөзімізде болмай жатыр бостандық. Хақтан тілеп жасағанмен тасаттық, қазағымды билік отырмаз аққып. Азат елміз дегенменен ағайын, шындық қана әл алған жоқ азаттық. Батыр халқым бар өткелді басып өт, қазағымда болмасыншы қасірет. Елімізге тілейтінім Алладан, екі дүние жақсылығын нәсіп ет.